Биылғы оқу жылынан бастап, еліміздегі барлық мектептерде арнайы күзет пайда болды. Оған қоса бейне бақылау камералары, дабыл түймешегі, рұқсатпен кіру жүйесі де бар. Дәл осындай қауіпсіздікті барынша күшейтуге шенеуніктер Татарстан мектебінде болған трагедиядан кейін кіріскен екен. Есте болса, онда қаруланған жігіт мектепке келіп, оқ жаудырып, соның салдарынан 10 шақты адам қаза тапқан еді. Алайда еліміздегі жеке күзет қызметтері балалар оқитын мектептерді қаншалықты қорғай алады? Әріптесім Жанар Қожанова білген еді. Биыл кенжесі бірінші сыныпқа барған Айгүл Аманжолқызы мектептерге қойылған арнай мамандандырылған күзет қызметін құптайтынын айтады. Өйткені мұғалім сыныптағы балаларға жауап бергенмен білім ошағындағы 1000 баланы бірдей бақылай алмайды. Сондықтан балалардың қауіпсіздігі үшін арнай күзет агенттігінде істейтін күзетшілердің мектепті күзеткені дұрыс дейді. Бұрын вахтер ол дейтін кәдімгі тек отырады, кірген кіріпті береді, мені береді. Күзеттің болғаны ондай қорқынышты емес сияқты. Сонымен биылдан бастап еліміздегі барлық мектептерді осындай мамандандырылған күзет қызметі бақылайтын болды. Алайда бұл күзетшілердің міндеттері мектепке келгендердің бетпердесі мен ашықты талап етуден әрі аса қоймаған сияқты. Ал қарауылдардың өзі мектепте суық қару мен дубинка ұстау ыңғайсыз дейді. Дубинкамыз бар, сосын жағы металлист дейтін аппаратымыз бар. Суық қару жоқ? Металлист қару жоқ. Алда жылдағындай жағдай болып қалса немен қорғанасыз? Балдар немен қорғайсыз? Қолымдағы дубинкамен қорғамын деп бұдан қарауым бар менің. Мектеп қой енді, бұл білім ошағы. Білім ошағында пистолет, карабин ұстаған енді оған қайсы болар. Алайда білім бөліміндегі мамандар барлық күзет фирмаларына бірдей талап қойған екен. Бірінші дабыл кнопкасы басылады, ол сол жерде өзінің специализированный охрана соған жіберіледі мамандырылған күзетке. Сонда енді біздің есебіміз бойынша олармен мысалы келісім шартқа отырғанда да ол 5-10 минуттың ішінде құзыретті органдар сол болған жерге жетіп келу үшін. Мамандар қазір Ақтөбе қаласындағы 85 білім беру мекемесі есіктерінің алдына осындай арнайы күзетшіні қойғандарын айтады. Әр мектеп әр күзет қызметін өздері таңдайды. Келісім шартқа отырып, ай сайын төлейтін қаражатты да өздері шешеді екен. Жанар Құжанова, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы. Елімізде болып жатқан ең өткір шынайы өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информбюро, ақиқатын айтайық.